Сәлем, достар, сіздермен бірге Бакс Изет. Бүгін біз Тренинг сотка 2018 ойнаймыз. Достар, мен кешегі аккаунтым деген аккаунтым жойылып кетті. Өзімнен емес, мен бір нәрсені байқамай басып жібердім. Міне, бізге Роландо 2 10. Біз бұл жерде скоростьқа қараймыз. Скорость нормально. Басқа мындай. Біз деген командамен ойнаймыз, достар. Мен кешегі аккаунттарым жойылып кетті, достар. Білмеймін, бір нәрсені байқамай басып жібердім. 1000 теңге дейді, соны алғым келді, бірақ ойын басынан басталып кетті, достар. Түсінбедім, сол кезде біртүрлі болып қалғансың ғой. Агумеянг, Абамеянг. Менің қолым жабысқақ болып тұр. Off we go. Let's hope for some goals then today. Perotti, you've lost possession. Достар, мен схемамды көрейін. To pressure the ball, use the A Әйтпесе button. Чёртский Use the схемада C жүрген button to шығар. change the active player. Let's get Мынау нормальный схема, бірақ маған схема ұнамайды. Хоп. Давай, давай. Екі осыны табылады. Мен схеманы ауыстырамыз, достар. Мындай схема мүлдем ұнамайды. Маған осы схема ұнайды. Мен скорость нормаль, скорость нормальный, скорость нормальныйларды шығарамын алдыға. Қазір, достар. Достар, біз видеоны жалғастырамыз. Жаңа әкемдер керек болды. Пас. Луиска. And he hits it. Oh, so close there. Ладно. Неге? Роландо қайда? Достар, жаңа Роландо деген біреу болды ғой. Түсінген сияқтымын мен бұл ойынды. It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was Мен going in. түсіндім. Менде Роландо жоқ. Well cut out. Түсіндім неге екенін. That's good link-up play. Сіздерге түсіндірмей ақ қояйын. Well timed tackle. Түсіндіре алмаймын. It forward. Good effort there. Бекер аударладыңыз. Мен, достар, мен бір адам сатып аламын. Мықты істей. Мынаның скорость черт әйтпесе. Oh, well timed. Shoots off the woodwork. So close. Good Не save деген by the сейв. goalkeeper. And that's lofted upfield. Striker's ball. Perotti. Oh, he has a go. Oh, it's hit the post. Well taken by the goalkeeper. He chooses Достар, to throw міне this видеоны one out. Видео мен көп сөйлемей кеттім. Gonna be a free kick. Looks like the referee's gonna have words here, but Мына болмады. he's gonna keep his cards in his Өзі pocket. құлап түсті несі. Has a crack from Гол, достар! От ворот, от It's a ворот, dream debut for this player. A goal от ворот. in his first game. Штанга тиіп кірді. Certainly opening goals come from the man himself. Вратарьтың воротаға қайтып үлгермеген пайдаланып гол тықтым, достар. Менің финт жасауым керек. Менің финттеріме ақша береді себебі. Достар, мен сіздерге скоростьті, максимальный скоростьті қосуды үйретейін. Мына әріптерді баспайсыздар, және мына экран шетін бассаңыздар қатты жүгіреді. Свободный удар, достар. Ой, білем. Достар, бүйтіп кішкене ұрасыздар, сосын басып қаласыздар. Негізі гол көреді, бірақ мына қақпа маңдайшасына тиді. Көрдіңіздер ме, достар? Егер осылай ударласаңыздар, гол кіріп қалуы мүмкін. Мен кішкене қаттылау дептім ба, білмеймін. Негізі төрт қалсаңыздар гол ғой. Алекс Пусин. Кімді? Өткізе салайық, бізге қызық емес бұл. Кейін біз, достар, онлайн ойнай бастаймыз. Мен досым бар. Гол! Гол! Достар, кешіріңіздер. Мен тамағым ауырып жатыр. Бірінші тайм аяқталды. Ой, мен вратарь ауыстырамын. Сосын Уилсонды шығарамын. Эй, вратарьды. Видеоны жалғастырамыз. Мінекей, достар, мен қаттырақ сөйлей бастайын. Кішкене мен гол тығуға тырысамын. Негізі мен скорость мықтыларды ортаға қойғанды ұнатамын. Бірақ мен ортаға қойдым ба, білмей отырмын. Скорость мықтылар мен ортаға қоямын, достар. Бізде ударлайды. Негізі мен мықты адамдарды сатып алуым керек. Кешегі алмен жоқ болып қалды. Қаттырақ ударлап жіберген сияқтымын, достар. Достар, мен қарындасым. Достар, кешіріңіздер. Достар, кешіріңіздер. Достар, видео ұнаса, осы видеоға 10 лайк жинап беріңіздер. Блин, ёпта, дік-дік, мен бүйттім ғой. Бүйтіп үлгермей қалдым. Достар, мен Майнкрафттан түсіремін жақында. Сіздерге Майнкрафт ұнайды деп ойлаймын. Мәке бар. Достар, мен уже жаңа пауза қойған кезде гол тығып үлгердім, себебі мен мында балалар келіп қалды. Қараңыздар, мен сіздерге ол голды повтордан көрсеткіземін. Алдан күн қайтадан гол. Вратарь негізі анда деп ойлап қалды. Достар, біз еліміз ауыстырмады. Нелік тұрамыз. Мен осылай ауырып кетсем ғой. Гол. Виса. Виса, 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 Виса. Сол. Ауырып қалды анау. Мынау да ауырып қалды. Сауығын удар ақыры. Міне заменмен шығады. Бірден екі адам шалып кеттім, достар. Екеуі де ауырып қалды. Тоқта, қайда барасың? Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now. And both teams Менде Обамеянг болған кезде 1. Достар, біздің немеміз Жиру. Ендеше, осы видео ұнаса, каналға тіркелеміз және 2 лайк жинап кетеміз. Ендеше, видео ұнаса, лайк және каналға тіркелеміз. Сау болыңыздар.